Мұнайлы ауданында көркем гимнастика шеберлерінің ашық турнирі басталды. Аудан әкімінің кубогы үшін болатын жарысқа облыстан 100-ден астам спортшы жиналды. Ақтау, Жаңаөзен және Мұнайлы ауданында ерекше дамыған көркем спорт түрінің бүгінгі бейнесі жайында келесі бейне материалда. Сымбатты сұлуларды бұл спортқа бұғанасы бекімей тұрып баулыған. Буындарын кез келген формада ырқына бағындыратын спорт түрінің Мұнайлы ауданда дамығанына көп емес. Аз уақыт ішінде халықаралық деңгейге шыққан құрамалар үшін биыл аудан үшінші рет турнир ұйымдастырған. Біздің қандай болашағымыздың өсіп келе жатқанын көріп отырмыз. Яғни олимпийский жаңа жетістікке жеткен спортшыларымыз, додада бірінші орын алған спортшыларымыз сол кезде біздің көк туымыз желбіреп жоғарыға көтерілетін. Сондай біздің мына осы бүгінгі мына көркем гимнастикадан болашақта осы Мұнайлы ауданының Маңғыстау облысының құрама командасы көк туымызды желбірете жүре беруіне тілектеспін. Жаңаөзендік малышка тобы осы сайыс үшін күрделі қимыл түрлерін меңгерген. 4 жастағы келешек гимнастар жуырда ғана Алматы қаласына барып 3-ші орын иеленді. Алғашқы жеңісінен шабыт алған көркем гимнастика шеберлері бар қабілетін ортаға салды. Жаңаөзенде гимнастика 5 жылдан бері дамып келе жатыр. Олар өздері бір жылдан бері жұмыс жасап келе жатыр, бірақ топ осы соңғы айда бір айда. Жарыста гимнастшылар жеке және топтық бимен де өнер көрсетті. Әсіресе жаңадан құрылса да Мұнайлы ауданының спортшылары әбден шыңдалған. Қазақстан Республикасының кубогын 3 рет өткіздік Ақтауда. Одан қалдым халықаралық жарыс шағалатты. Ол да Қазақстан Республикасының календарлық жоспарына енген. Мектебінен одан басқа Жаңаөзен қаласының спортшылары соңғы кездер жақсы дамып келе жатыр. Сонымен қатар осы негізгі барлық орындарды алып жүрген Мұнайлы ауданының спортшылары. Команданың негізгі сабын құрайтын осы Мұнайлы ауданының мектебінің оқушылары. Биылғы байқауға 4 жастан бастап 16 жасқа дейінгі спортшылар қатысты. Көркем өнерді сергеткен болашақ жұлдыздардың талғамы биік, талабы зор. Жұмазия Ораза, Ерлан Амантай, Каспи ақпарат.